Начальникпен сөйлескің келеді, ашыңыз ротын енді. Начальник жоқ, ағасы начальник. Өзі келеді мен өзі. Заң бар ма, ротын кім? Ешкім жоқ, бәрі. Шақырып алды. Шай ішіне шақырып алды. Мына беге қатарда ер азамат Қарағандыдағы әскери мектеп-интернатқа кіре алмай әлек. Оның баласы екінші курс студенті қазір аурухана төсегіне таңылған. Әскери мектептегілер ол суицид жасамақ болған депті. Ал 16 жастағы бозбаланың атанасы тергеушілердің айтқанына иланар емес. Түнгі сағат 1:59-да тауыпты, жалаңаш дейді. Үстінде бұтында дүрсі бар да, ана қолында сағаты ғана бар. Аяғы бар, сүйіп кеткен, іші бәрі жарылған. Аманбек Жасаровтың жүрегі сезеді. Ұлы түн ішінде қыстың көзі қырауда жалаңаш күйі далада жүрмеседі. Оны әлдекімдер соққыға жыққан дейді. Ал тергеу версиясы бойынша әскери мектеп курсанты үйдің 5-ші қабатынан секіріп суицид жасамақ болған. Бозбала взвод командирінің үйінде қонақта болыпты. Достарымен әңгімелескен соң курсант балконға шықса керек. Біраз уақыттан соң оны жерде асфальтта ес-түссіз жатқан жерінен тауып алыпты. Өз-өзіне қол салды деп, секіріп кетті деп, сол заключение жазып, уголовный дело жаба саламыз дейді протокол бойынша. Мен қайдағы ол онда айтып отырсыздар ма, мындай келіспеймін. Ондай келіспеймін дедім, мен ол бойына келмейді баланың деп. Ұлым сен секірдің бе деп сұраған ғой. Ондай жасаған жоқпын баба деп те қайтадан бір сәзінеге бір жетпей тұр қыз. Бозбаланың ата-анасы Қарағандыға Шығыс Қазақстаннан келіп отыр. Трагедиядан кейін тіпті оларды да интернат аумағына жолатпайды. Шыңғыс Амангелдиновтың әке-шешесі оқу орнының басшылығы тілдесуге де жарамай отыр дейді. Осы жол дейді именно КПП-да кіргізбей қойды түнде дейді. Содан кейін квартираға шақырып ана замком взводы ма кім дейді та жанындағы болған өздерінің бір взводында сонысы квартирасына шақырыпты. Неге шақырды ол бармайтын ондайға. Операциядан соң Шыңғыс бірнеше күн жансақтау бөлімінде жатқан. Қазір жігітті палатаға ауыстырыпты. Ол жерге туғандарынан бөгде адамды кіргізбейді. Больной поступил. Науқастың қарыны жарақаттанған, жамбас сүйегі сынған күйі ауруханаға түсті. Қазіргі жағдайы тұрақты. Қазір жансақтау бөлімінен жарақат бөлімшесіне ауыстырылды. Ата-анасының айтуынша, тергеушілер суицид болған деп істі жылы жабуға дайын. Әскери училище басшылығы мүлде жаға ашпаған көрінеді. Қорғаныс министрлігі болса, мектептің білім және ғылым министрлігіне қарайтынын айтып құтылды. Соңғысына біз ресми сауал жолдап, жауабын күтіп отырмыз. Ал бір өлімнен аман қалған курсанттың ата-анасы прокуратураға хат жазды. Шындықтың бетін ашамыз деп. Врач айтады маған, разрыв селезенки, разрыв артерий, внутренние органы, все. Он бәрін тігіп, не твой үшін бәрін. Енді раздробленный таз, он говорит, сильное обморожение конечности дейді. Бақан емне дейді, ұлым орнына тұрып. Кінәлі адам тауып берсе болды маған бұл. Индира Жылқайдарова, Руслан Идрисов, Еркеолан Тойболдин, 7-ші арна, Қарағандыдан.